Құттықтаймыз сіздерді алғыс айту күнімен. Рахмет барша асылдар, сусындатар біліммен. Күн сәулесін таратқанда Армысыз қазақ елі. Баршаңызды бүгінгі көктемнің алғашқы күні 1 наурыз алғыс айту күнімен шын жүректен құттықтаймын. День благодарности встречает Казахстан. Все жители его приходу рады. Здесь каждый взрослый и мальчуган за дело поблагодарит награду. Алғыс айтам сіздерге, ұстаздарым киелі, мың ауыз ағайлар, досым жүрек үнемі. Я принять прошу тебя благодарность от меня, бесконечна моя радость и признательность моя. Спасибо, друзья дорогие. Одни вы на свете такие, прекрасные, добрые люди. Пусть светом наполнится будут. Алғыс туған еліме күнде жылу беретін. Алғыс туған жеріме жанымдай жақсы көретін. Казахстан встречает праздник важный. С утра день благодарности настал. Чтоб каждый, кто добра, заботы жаждет, сейчас сполна все благополучия. Будь благодарен дереву за тень, реке, что воду пил, как жаркий день. Был добрый тебе какой-то человек, его добро не забывай вовек. Спасибо природе за красоту, спасибо друзьям за дружбу. Благодарю папу за защиту, учителям за знания. Благодарю бабушку за вкусное обед. Благодарю дедушку за внимание. Благодарю маму за жизнь. Қазақ жеріне рахмет. Мың алғыс сізге ана үшін. Жақсы уақытты бересіз, мейірімді аялап көресіз, мені жақсы көресіз. Бәрінде мың алғыс. Спасибо вам!